Тараз қалалық пробация қызметі қайырымдылық жолында. Бүгін олар облыстың керекті жастарымен бірігіп, 10 сотталған азаматқа киім-кешек таратты. Сондай қамқор дүкеніне де әлеуметтік киімдерді тапсырды. Пробация қызметінің тізімінде жалпы 50 әлеуметтік әлеуеті әлсіз сотталған азаматтар бар болса, бүгін олардың 10-ына көмек көрсетілді. Алда уақытта тізім бойынша өзге де азаматтар шақыртылып, мұндай игі істерді жалғастырамыз дейді мамандар. Яғни пробация қызметінің есебінде тұрған азаматтарға осындай халықтың тұтынушылық киімдерін өткізуіне байланысты жаңағы шақыртылып осында мұқтаждығына байланысты алып отырады. Және бұл жұмыс ары қарай да жалғасын таппақ, яғни волонтерлармен жұмысты біз ары қарай жалғастыра береміз. Ал артылған киімдер қамқор әлеуметтік дүкеніне табысталмақ. Айта кетейік, 2019 жылы қамқор әлеуметтік жобасы қолға алынып, оның аясында Таразда осындай 3 дүкен ашылған еді. Мұнда жағдай төмен азаматтар мен жалғызбасты аналар киімдер мен тағамдарды тегін алып кете алады. Тек олар алған заттар 5 келіден аспауы керек және айына 2 рет қана алу мүмкіндіктері бар. Сырт жақтан, яғни пробация бөлімінен әр жақта мекемелерден қолдау ретінде киім-кешектер әкеліп тастайды. Біздің ерікті жастар осы жаққа жарамды киімдерін алып қалып, жуып, шайып, іліп қояды. Ерікті жастың айтуынша, бұл дүкен мүлде бос қалмайды дейді. Және осы орайда волонтерлар қайырымды тұрғындарға ризашылықтарын айтады. Ал бүгінгі тегін киімді болған азаматтарда шара соңында пробация бөлімінің де еріктілердің ерліктеріне атсалысқандар үшін өз алғыстарын білдірді. Нұрлан Әпкәрім, Шыңғысхан Кенгесхан, 77 News.